Ақш сенатында Иранның америкалық әскери базаларға шабуылына байланысты жабық баспасөз мәслихаты өтті. Онда ақш мемлекеттік хатшысы Майк Помпео, қорғаныс министрі Марк Эспер, орталық барлау басқармасының басшысы Джина Хеспел сенаторларға өткен түні Иракта болған оқиғаны түсіндірді. Олардың айтуынша, америкалық әскерилер Иранның шабуыл жасайтынын алдын ала жолсерік арқылы анықтап дайындалып үлгерген. Осылайша адам шығынын болдырмауға қол жеткізген. Бірақ Трамп әкімшілігі өкілдердің жауабына сенатор лардың көңілі толмай отыр. Баспасөз мәслихатында көп сұрақтарға жауап берілмеді. Әкімшіліктің алдағы жоспарына көңіліміз толған жоқ. Сенаторлардың сауалы көбейген кезде шенеуніктер баспасөз мәслихатын тоқтатып кетіп қалды. Сондықтан бұл лауазымды тұлғалар бір апта ішінде қайта келіп жағдайды толық түсіндіруін сұраймын. Еске сала кетейік, өткен сейсенбі күні түнде Иран күштері ақштың Ирактағы екі әскери базасын зымырандармен атқылады. Мәліметке қарағанда нысандарға 10-нан астам зымыран түскен. Вашингтон соққылардан ешкім қаза таппаған мәлімдеді. Тегеран болса, шабуылдан 80-нен астам америкалық жауынгердің көз жұмғанын айтады.